Ауылдың шетіндегі ескілеу ғана ақ үйдің алдында 90 жасқа келген аман қария жалғыз өзі үнсіз отырып, алыстағы көкжиекке ұзақ қарап отырған еді. Оның жүзіндегі әжімдердің әрқайсысы бір-бір тарихты ішіне бүгіп жатқандай көрінетін. Ал жанындағы ағаш орындықта жатқан таяғы мен ақ шапаны оның жасының ұлғайғанын аңғартқанымен, жанарындағы сабыр мен терең ой әлі де сол баяғы қайсар азаматтың бейнесін сақтап тұрған. Сол күні ауыл адамдары Аман атаның 90 жасқа толған мерейтойына жиналған болатын. Біреулер дастархан қамын жасап жүрсе, енді біреулер қарияның балалары мен немерелерін қарсы алып жатты. Ал ауылдың үлкендері оның өмір жолын әңгіме етіп, бір-біріне бұрыннан білетіндерін айтып отырған. Аман ата өмір бойы бір қалыпты жүрді ғой, деді ауылдың үлкендерінің бірі. Ешкімге дауыс көтермейтін, ашуға берілмейтін, қандай қиындық келсе де сабырмен қабылдайтын. Бірақ оның өмірінде көп нәрсе болғанын жастардың көбі біле бермейді, деді екінші бір қария баяу ғана. Осы сөзден кейін отырғандардың бәрі бір сәтке үнсіз қалды. Өйткені Аман қарияның өмірінде ел білетінен әлдеқайда көп сыр бар еді. Ол 3 рет үйленген. Бір қарағанда бұл сөздің өзі кейбір адамдарға таңсық көрінуі мүмкін еді. Тіпті ауылдың сыртынан келген біреу Аман атым 3 рет шаңырақ көтергенін естісе, оның өмірін жеміл-желпі өткендей ойлауы ықтимал еді. Бірақ оның жүріп өткен жолын, жоғалтқан адамдарын, балаларын жалғыз жеткізген жылдарын, тағдырдың талай сынағына үнсіз төтеп бергенін білетіндер, бұл 3 некенің артында жеміл өмір емес, керісінше ұзақ жылдарға созылған сағыныш, жауапкершілік, адалдық пен сабыр жатқанын жақсы түсінетін. Ал ең таңғаларлығы, 90 жасқа келген Аман қария 3-ші әйелі Раямен әлі де бірге тұрып жатты. Рая одан 30 жас кіші болатын. Екеуінің шаңырағында өз балаларынан туған 4 перзенттің ұрпағы, 10 немере, 30 шөбере, жиі бас қосып, үлкен үйдің айналасын баланың күлкісіне толтырып жүретін. Ауыл адамдары бұл әулетті көрген сайын, мынау бір берекелі отбасы ғой дейтін. Бірақ ешкім Аман атаның осы берекеге жету үшін қанша нәрседен өткенін толық білмейтін. Ал сол күні 90 жасқа толған қария көп жыл бойы ішінде сақтаған бір сырын алғаш рет ашып айтпақ еді. Ол сырды естігенде, ауылдағы адамдардың біразы көздерін төмен салды. Өйткені Аман атаның өміріндегі ең үлкен құпия, оның 3 рет үйленген емес, 3 әйелінің тағдыры арқылы сабырдың, жауапкершіліктің және адамды тастамайтын жүректің қандай болатын еді. Аманның балалық шағы ауылдың қарапайым тіршілігімен өтті. Әкесі ерте қайтыс болған соң, ол жас кезінен-ақ үйдің ауырлығын сезініп, мал соңында жүріп, жаздың ыстығында да, қыстың қақаған аязында да, 4 түлікті аман алып қалуды өзінің міндеті санады. Сол кездері оның қолында байлық та, үлкен үй де, артық дүниеде болған жоқ. Бар болғаны маңдай терімен тапқан наны мен ауылға деген адалдық еді. Жас Аманды ауыл адамдары еңбекқорлығымен таныды. Таң атпай тұрып өріске шығатын, кеш қарая малды қораға енгізетін. Ол кезде ешкім оның 90 жасқа келіп, бүкіл ауылдың ақыл сұрайтын қариясына айналарын білмейтін. Аманның бір ғана арманы болатын, өз шаңырағын құрып, балаларын адам қатарына қосу. Көп ұзамай ауылдағы Марфуға есімді қызға үйленді. Марфуға да қарапайым, еңбекқор, мінезі жұмсақ жан еді. Екеуі жоқшылықты бірге көрді. Бір өзім нанды бөліп жеді. Қыстың ұзақ түндерінде отын азайғанда бір-бірін жұбатып отырды. Аман мал бақса, Марфуға үйдің тіршілігін ұстап отырды. Көп ұзамай олардың 2 баласы дүниеге келді. Балаларының алғаш рет қадам басқанын көргенде, Аманның жүрегі ерекше қуанышқа толды. Ол, менің байлығым осы балалар дейтін. Бірақ тағдыр оның қуанышын ұзаққа созбады. Марфуға аяқ астынан сырқаттанып, біраз уақыттан кейін өмірден өтті. Сол күн Аманның есінде өмірінің соңына дейін қалды. Үйдің іші тым-тырыс болып қалған. Балалары анасының қайтып келетінін күткендей есікке қарай беретін. Аман болса, түн ішінде балаларын ұйықтатып болған соң, ошақтың сөніп бара жатқан шоғына үнсіз қарап отыратын. Ол кезде оның жасы әлі 40-қа да жетпеген еді. 2 баласы бар жалғыз әке болып қалды. Ауыл адамдары, Аман, қайта үйлен, балаларға ана керек деді. Бірақ Аман бірден келсе қоймады. Өйткені оның жүрегінде Марфуғаға деген құрмет бар еді. Ол әйелінің орнын ешкім баса алмайтынын түсінді. Алайда балалардың болашағын ойлады.
Олардың таңертеңгі асын кім дайындайды? Киімін кім жуады? Ауырып қалса кім жанында отырады? Мектепке кім шығарып салады? Осы сұрақтар Аманды көп ойландырды. Сөйтіп, тағдыр оны екінші рет шаңырақ көтеруге алып келді. Оның екінші жары Ақгүл еді. Ақгүл Аманның балаларын өз баласындай қабылдады. Бұл оңай болған жоқ. Өйткені өгей шешенің балалармен тіл табысуы әрдайым жеңіл бола бермейді. Бірақ Ақгүл алғашқы күннен бастап, бұлар сенің ғана балаларың емес, енді менің де балаларым деді. Осы бір ауыз сөз Аманның жүрегінде мәңгі сақталып қалды. Уақыт өте келе, олардың шаңырағында тағы 2 бала дүниеге келді. Сөйтіп, Аманның 4 баласы болды. 2 баласы Марфуғадан, 2-і Ақгүлден. Бірақ Аман ешқашан, мынау менің бірінші әйелімнен, мынау екінші әйелімнен туған деп балаларын бөліп қараған жоқ. Ол 4 перзентінде бірдей тәрбиеледі. Балалары мектепке барған кезде Аман олардың сабағына ерекше көңіл бөлер. Өзі жоғары білім алмағанымен, баланың қолындағы ең үлкен байлық білім деп жиі айтатын. Ол балаларын мал соңына ертіп қана қоймай, кітап оқуға, үлкенді сыйлауға, кішіге қамқор болуға үйретті. Өзінің өмірі ауыр болғанымен, балаларының жолы жарық болғанын қалады. Жылдар өте келе, 4 баласы да мектепті жақсы бітірді. Әрқайсысы өз жолын тауып, ауылда беделді қызмет атқаратын азаматтар мен сыйлы жандарға айналды. Аман бұған ерекше қуанды. Ол балаларының қызметіне емес, елге пайдасы тиіп жүргеніне мақтанды. Бірақ тағдыр Аманға тағы бір ауыр сынақ дайындап қойған еді. Ақгүлде бірнеше жылдан кейін өмірден өтті. Аман тағы да жалғыз қалды. Бұл жолы оның жасы үлкен еді. Балалары ержеткен. Әрқайсының өз отбасы бар. Бірақ шаңырақтың үлкен бөлмесінде жалғыз отырып қалған кештерде Аман бір нәрсені анық түсінді. Адамды қартайтатын жас емес, жүрегінде қалған сағыныш екен. Құрметті оқырман, осы әңгіме сізге ұнап жатса, біздің арнамызға жазылып, видеоны қолдап лайк баса кетіңіз. Сіздің бір ғана лайкіңіз бен жылы пікіріңіз осындай мағыналы әңгімелердің жалғасын жасауға үлкен қолдау болады. Ал енді Аман атаның өміріндегі ең күтпеген кезеңге бірге оралайық. Ақгүлден айырылғаннан кейін Аман ұзақ уақыт бойы жалғыз өмір сүрді. Балалары әкесін жалғыз қалдырмауға тырысты. Бірі тамағын әкелді, бірі үй шаруасына көмектесті, бірі немерелерін ертіп келді. Аман 4 баласының жанашырлығына риза болатын. Уақыт өте келе 4 баласынан 10 немере дүниеге келді. Ал сол 10 немеренің әрқайсысы Аманның қартайған шағында үлкен қуанышына айналды. Немерелері Алматыға барып, жоғары оқу орындарында білім алды. Бірі мамандық алып, қалада қызметке орналасты. Бірі кәсіп бастады. Бірі ғылымға бет бұрды. Әрқайсысы өз орнын тапты. Аман олардың жетістігін естіген сайын, білім алыңдар, адам болыңдар, елге керектерін тиісін деп батасын беретін. Кейін 10 немереден 30 шөбере сүйді. Бірі мектеп жасына жетсе, бірі әлі кішкентай Ақгүлден айырылғаннан кейін Аман ұзақ уақыт бойы жалғыз өмір сүрді. Балалары әкесін жалғыз қалдырмауға тырысты. Бірі тамағын әкелді, бірі үй шаруасына көмектесті, бірі немерелерін ертіп келді. Аман 4 баласының жанашырлығына риза болатын. Уақыт өте келе, 4 баласынан 10 немере дүниеге келді. Ал сол 10 немеренің әрқайсысы Аманның қартайған шағында үлкен қуанышына айналды. Немерелері Алматыға барып, жоғары оқу орындарында білім алды. Бірі мамандық алып, қалада қызметке орналасты. Бірі кәсіп бастады. Бірі ғылымға бет бұрды. Әрқайсысы өз орнын тапты. Аман олардың жетістігін естіген сайын, білім алыңдар, адам болыңдар, елге керектерін тиісін деп батасын беретін. Кейін 10 немереден 30 шөбере сүйді. Бірі мектеп жасына жетсе, бірі әлі кішкентай еді. Үлкен үйдің ауласы балалардың күлкісіне толатын. Аман сол кезде өзінің жалғыз қалмағанын түсінді. Бірақ оның өмірінде күтпеген тағы бір өзгеріс болды. Ол 75 жасқа келгенде Раямен танысты. Рая Аманнан 30 жас кіші болатын. Ауылдағы жұрт бұл жаңалықты естігенде әртүрлі пікір айтты. Бірі, жасы келген адамға бұл не керек деді. Екіншісі, балалары қалай қабылдайды екен деп таңғалды. Үшіншісі, үшінші рет үйленбек пе деп сыбырлады. Ал Аман ешкімге жауап берген жоқ. Ол өзінің өмірін өзгелердің сөзімен емес, ар ұятмен өлшейтін адам еді. Рая да оның байлығына қызыққан жоқ.
Ол Аманның мінезін, сабырын, балаларға деген құрметін көрді. Рая үйге келген кезде Аманның балалары әлде қашан ер жетіп кеткен еді. Олар әкесінің шешіміне бірден үйрене қойған жоқ. Бірақ Аман: «Мен сендерден рұқсат сұрап тұрған жоқпын. Кек баталарымды алғым келеді» деді. Балалары әкесінің сөзін тыңдады. Олар Раяның жаман адам емес екенін түсінді. Рая да 4 баланың арасын бұзуға тырыспады. Керісінше: «Әкелеріңнің көңілі тыныш болсын, мен сендермен таласпаймын» деді. Осылайша екі жақ бір-біріне үйренді. Жылдар өтті. Рая мен Аман бірге қартайды. Олардың өз баласы болмады, бірақ Аман бұған өкінішпен қараған жоқ. Өйткені оның айналасында 4 баласы, 10 немересі, 30 шөбересі бар еді. Рая солардың бәрін өз туғанындай көрді. Шөберелері келгенде: «Рая, әже!» деп үйге жүгіріп кіретін. Рая олардың маңдайынан сүйіп, тәттісін беріп, сабағын сұрайтын. Осылайша екі адамның шаңырағы үлкен бір әулеттің ортақ үйіне айналды. Аман 90 жасқа толған күні балалардың бірі әкесіне: «Әке, сіздің өміріміз туралы кітап жазуға болады» деді. Аман күлімсіреп: «Менің өмірімде кітап болатын ештеңе жоқ балам» деді. Сонда үлкен ұлы: «Қалай жоқ? Сіз 3 рет үйлендіңіз, 2 әйеліңіз өмірден өтті. 75 жасыңызда Рая апамызбен шаңырақ көтердіңіз. 4 бала өсірдіңіз, 10 немере, 30 шөбере сүйдіңіз. Бәрін бірлікте ұстап отырсыз. Оның өзі үлкен тарих емес пе?» Аман біраз үнсіз отырды. Сосын: «Мен 3 рет үйленгенімде емес, 3 рет тағдырдың алдыма қойған жауапкершілігін қабылдағанымды айтамын» деді. Осы сөзді естігенде отырған жұрт үнсіз қалды. Аман әрі қарай: «Марфуға менің жастық шағымның жары болды. Біз жоқшылықты бірге көтердік. Оның өмірден өтуі мен үшін үлкен сынақ еді. Бірақ балаларым үшін тік тұруым керек болды. Ақгүл сол балаларды бөліп жармай тәрбиеледі. Онымен бірге тағы 2 перзент сүйдік. Ол да өмірден өткенде мен тағы жалғыз қалдым. Ал Рая менің қартайған шағымда жанымнан табылды. Бізге бала бұйырмады, бірақ тағдыр бізге дайын тұрған 4 баланың балаларын, олардың балаларын көруге мүмкіндік берді. Сондықтан мен өзімді баласыз адам деп ешқашан сезінген емеспін» деді. Рая осы сөздерді тыңдап отырып, күйеуіне ұзақ қарады. Сол күні ауылдағы бір жас жігіт: «Ата, сіздің сонша қиындыққа қалай төзгеніңізге таңғаламын» деді. Аман оған қарап: «Сабырдың өзі адамға дайын болып келмейді балам. Оны өмір үйретеді» деді. «Қалай?» «Бірінші рет жоғалтқанда адам тағдырға ренжиді. Екінші рет жоғалтқанда адам өмірдің заңын түсіне бастайды. Ал 3-ші рет қуаныш келгенде оның қадірін бұрынғыдан да жақсы білесің». Жас жігіт үнсіз тыңдады. Аман сөзін жалғастырды: «Мен ешқашан өткенімді қарғыс деп санаған жоқпын. Марфуға кеткенде оның жақсы күндерін есіме алдым. Ақгүл кеткенде оның балаларға жасаған жақсылығын ұмытпадым. Рая келгенде бұрынғы 2 әйелімді жоққа шығарған жоқпын. Өйткені адамның өмірінде болған әрбір жақсы жан оның жүрегінде өз орнын қалдырады». Осы кезде ауылдың бір шетінде отырған қариялардың бірі: «Аман, сенің ең үлкен байлығың осы екен ғой» деді. Аман күлімсіреп: «Байлық деген үйдегі дүние емес. Үйіңе адам келгенде есігін ашық болуы, балаң сенен ұялмауы, немерен сені іздеп келуі, шөберең сенің қолынан ұстауы, байлықтың өзі сол» деді. Кешке қарай Аманның 4 баласы әкесінің қасына жиналды. Үлкен ұлы: «Әке, біз сіздің алдыңызда қарыздармыз» деді. Аман: «Неге?» «Өйткені сіз бізге қиындық көргенде шағымдануды емес, еңбек етуді үйреттіңіз». Екінші баласы: «Бізге адамдардың байлығына емес, адамдығына парауды үйреттіңіз». Үшіншісі: «Сіз ешкімді жамандаған жоқсыз». Төртіншісі: «Біз сізден сабырды үйрендік». Аман көзін төмен салды. Ол балаларынан мақтау күтпейтін. Ол үшін олардың жақсы адам болып өсуі жеткілікті еді. Балалары мектепті жақсы бітіріп, ауылда елге сыйлы қызметтер атқарып жүрді. Олар әкесінің еңбегін ешқашан ұмытқан жоқ. Әрқайсысы өз отбасын құрып, кейін балаларының білім алуына жағдай жасады. Олардың 10 баласы, Аманның 10 немересі Алматыдағы жоғары оқу орындарында білім алып, әрқайсысы өз саласында орнын тапты. Ал сол немерелердің балаларынан 30 шөбере өмірге келді. Бірі мектепте оқып жүр, бірі енді ғана білім жолына қадам басты. Ал кішкентайлары атасының таяғын ұстап: «Ата, бірге жүрейік» деп соңынан еріп жүретін. Той аяқталып қонақтар тараған соң,
Үйде Аман мен Рая ғана қалды. Рая дастарқанды жинап жүріп, «Аман, бүгін бәрін айтып қойдың» деді. «Нені?» «Бұрынғы өміріңді». Аман күлімсіреді. «Жасыратын не бар?» Рая біраз үнсіз қалды да, «Мен сенің өміріне кеш келгенімді білемін» деді. «Кеш келген жоқсың. Бірақ сенің жастық шағында Марфуға көрді». «Иә». «Екінші өміріңді Ақгүл көрді». «Иә». «Ал мен сенің қартайған шағыңды көріп отырмын». Аман Раяның қолын ұстап, «Әр адамның өмірінде өз орны болады. Сен менің бүгінгі күнімсің» деді. Рая жымиып, «Сонда сен үш әйеліңді қалай еске аласың?» Аман біраз ойланып, «Біріншісін ризашылықпен, екіншісін құрметпен, сені бақытпен» деді. Рая үндемей қалды. Осы бір ауыз сөз олардың бірге өткізген жылдарының бар мағынасын сыйғызып тұрғандай еді. Аманның үйі уақыт өте келе ауылдағы ең көп адам жиналатын шаңыраққа айналды. Мереке болса 4 баласы келеді. Олардың артынан 10 немересі келеді. Ал немерелерінің соңынан 30 шөбересі жетеді. Үйдің іші балалардың даусына толып кететін. Біреуі сабақ сұрайды, біреуі атасынан бата сұрайды, біреуі Алматыдағы оқуын әңгімелейді, біреуі ауылдағы жаңалықты жеткізеді. Рая ас үйде жүріп бәріне дастархан дайындайды. Аман төрде отырып, немерелеріне ақылын айтады. Ол ешқашан «Менің айтқаным дұрыс» деп ешкімді қыспайтын. Керісінше, өмірді өздерің көресіңдер, бірақ адамдықты жоғалтпаңдар дейтін. Ал адамдары бұл отбасына қарап, «Міне, береке деген осы» дейтін. Өйткені мұнда ешкім байлықпен мақтанбайтын. Керісінше, бір-біріне деген құрметмен тамылатын. Тойдан кейін ауылдың жастары Аман атаның қасына қайта жиналды. Олар оның өмірінен сабақ алғысы келді. Аман таяғын жанына қойып, «Мен сендерге бір ғана нәрсе айтамын» деді. Жастар оның аузына қарады. Адамның өмірі қанша жыл болғанымен, оның мәні қанша адамға жақсылық жасағанымен өлшенеді. Ол аз ғана үнсіздіктен кейін, «Мен 90 жыл өмір сүрдім. Осы жылдардың ішінде қуанышта болды, қайғыда болды. Бірге жүрген адамдарынан айырылдым. Балаларының өскенін көрдім. Немерелерінің білім алғанын көрдім. Шөберелерінің дүниеге келгеніне куә болдым. Бірақ осының бәрінен мен бір ғана нәрсені түсіндім. Адам тағдырын таңдай алмайды. Бірақ тағдырға қалай жауап беретінін таңдай алады». Жастар үнсіз тыңдады. «Мен ашуға ерсем, балаларының өмірі басқаша болар еді. Мен өткенге байланып қалсам, бүгінгі бақытты көрмес едім. Мен біреуді кінәлай берсем, жүрегім тыныштық таппас еді. Сондықтан сабыр еттім». Сабыр деген үндемей отыру емес. Сабыр деген қиындықтың ішінде дұрыс жолды таңдай білу. Бұл сөздер ауыл жастарының есінде ұзақ сақталды. Сол кеште Аман үйдің алдында отырып, балаларын, немерелерін, шөберелерін тамашалады. Бір кезде кішкентай шөбересі жүгіріп келіп, «Ата, сіз неге үнемі осында отырасыз?» деп сұрады. Аман күліп, «Сендерді күтемін» деді. «Біз келдік қой». «Иә, енді көңілім тыныш». Бала атасының қолынан ұстап, «Ата, сіз 100 жасқа дейін өмір сүріңіз» деді. Аман баланың басынан сипап, «100-ге жетсем де, сендер мені қартайтып жібересіңдер ғой» деп күлді. Үйдің ішінен Раяның дауысы естілді. «Аман, шай дайын». Аман орнынан баяу көтерілді. Раяға қарай жүрді. Ол үйге кіріп бара жатып артына бір қарады. Аулада балалар отыр. Немерелері әңгімелесіп жүр, шөберелері ойнап жүр. Осы көрініс оның 90 жылдық ғұмырының ең әдемі қорытындысы еді. Кейін ауылда Аман туралы әңгіме көп айтылды. Біреу оның 3 рет үйленгенін айтты. Біреу 2 әйелінен 4 бала тәрбиелегеніне таңғалды. Біреу 75 жасында өзінен 30 жас кіші Раямен шаңырақ көтергенін сөз етті. Бірақ Аманның өмірін терең түсінгендер оның тағдырын 3 некемен өлшеген жоқ. Олар оның өмірін сабырмен өлшеді. Марфуға өмірден өткенде Аман балаларын жалғыз қалдырмады. Ақгүл өмірден өткенде Аман балаларын бір-бірінен ажыратпады. Рая келгенде ол бұрынғы өмірін өшірмей, жаңа шаңырақтың берекесін қалыптастырды. Ол 4 баланы өсірді. 4 баладан 10 немере сүйді. 10 немереден 30 шөбере көрді. Балалары мектепті жақсы бітіріп, ауылда елге сыйлы қызметтер атқарды. Немерелері Алматыда жоғары білім алып, өмірден өз орындарын тапты. Шөберелерінің бірі жоғары мектепте білім алып жүрсе, кішкентайлары енді ғана мектепке қадам басып жатқан. Ал Рая екеуі болса, қартайған шағында бір-біріне сүйеу болып, бала-шағасының ортасында мәнді де, сәнді, берекелі ғұмыр кешіп отырды.
Аманның өміріне сырттай қараған адам 3 рет үйленген қария деуі мүмкін. Ал оның өмірін жүрекпен түсінген адам 3 рет шаңырақ көтергенімен бір ғана нәрсеге өмір бойы адал болған адам отбасына, балаларына және адамдыққа дереді. 90 жасқа келгенде Аманның қолында бұрынғыдай мал отар жоқ еді. Жастықтағыдай кең далада атпен шауып жүрмейтін. Бірақ оның алдында одан да үлкен байлық тұрды. 4 баласы, 10 немересі, 30 шөбересі, жанында Раясы. Ал жүрегінде Марфуға мен Ақгүлдің өшпес ізі. Аман солардың бәрін жүрегіне сыйғызып 90 жасқа жетті. Сол себепті ауыл адамдары оның 3 рет үйленгеніне емес, 3 түрлі тағдырдың арасынан адамдығын жоғалтпай өткеніне таңғалды. Ал Аман болса бар болғаны. Өмір маған бәрін дайын күйінде берген жоқ. Бірақ әр сынақтың ішінен бір жақсылық іздедім. Менің ең үлкен жеңісім осы балаларымның бір-бірін жатсынбай, бір шаңырақтың ұрпағы болып отырған деді. Сол сөзден кейін ауылдың үлкендері бас изеді. Өйткені 90 жылдық ғұмырдың ең үлкен сыры дәл осы еді. Адам өмірді жеңумен емес, қиындықтың ішінде адам болып қалумен жеңеді. Сол кеште Аман қария үйінің алдында ұзуаз отырды. Күн ұясына қарай еңкейіп, ауыл үстіне алтын түсті жұмсақ сәуле төгіліп тұрған. Алыстан малдың маңырағаны, балалардың күлкісі, үй-үйден шыққан тіршіліктің дыбысы естіліп, 90 жыл бойы көрген талай көрініс бірінен соң бірі оның көз алдынан өткендей болды. Ол бір сәт жастық шағын есіне алды. Таң қараңғысынан тұрып мал сомына ерген кездерін, боранды күндері, дала кезіп жүргенін, Марфуғамен бірге жоқшылықты көтерген жылдарын, екі баласының кішкентай кезінде олардың маңдайынан сипап, ертеңіне алаңдап ұйықтаған түндерін. Кейін Ақгүлдің шаңыраққа келіп, балаларды бөліп жармай, өз перзентіндей тәрбиелеген, тағы 2 баласының дүниеге келген, 4 баласының мектепке алғаш барған сәттерін. Олардың ер жетіп, елге сыйлы азамат болған. Кейін Ақгүлден де айырылып, үйдің қайтадан тым-тырыс қалған кездерін ойлады. Бірақ Аман өткен өміріне өкініп отырған жоқ еді. Оның жанарында мұң болғанымен, сол мұңның астарында ризашылық бар еді. Өйткені тағдыр одан көп нәрсені алғанымен, орнына одан да үлкен байлық сыйлаған. Ол 4 баласының амандығын көрді. 4 баласынан 10 немере сүйді. Сол 10 немеренің әрқайсының өмірден өз орнын тапқанын көрді. Ал олардың балаларынан 30 шөберенің дүниеге келгенін көрді. Бір шөбересі Алматыда білім алып жүрсе, бірі мектепте оқып жүрген. Кішкентайлары атасының тізесіне шығып алып еркелейтін. Аула толған баланың дауысы кейде Аманның жас кезіндегі кен даланың үнінен де қымбат көрінетін. Осы кезде кішкентай шөбересі жүгіріп келіп атасының алдына тоқтады. Ата, неге жалғыз отырсыз? Аман баланың қолынан ұстап. Жалғыз емеспін ғой балам. Қасыңызда ешкім жоқ қой. Қария күлімсіреді. Адамның қасында адам отырмаса да, жүрегінде жақсы көргендері болса, ол жалғыз болмайды. Бала атасының сөзін толық түсінбесе де, оның қолын жібермей ұстап отырды. Бірнеше минуттан кейін Рая үйден шығып, Аман, шай дайын болды деді. Қария баяу орнынан көтерілді. Раяға қарап, балалардың бәрі келді ме? Бәрі дерлік осында. Онда үйге кірейік. Рая оның қолтұрынан демеді. Екеуі қатар жүріп үйге кірді. Дастархан басында 4 баласы, келіндері, 10 немересі және шөберелері жиналып отыр екен. Үлкен ұлы әкесіне қарап, әке, бүгін сізге бір сөз айтқымыз келеді деді. Аман, айта бер балам. Біз сізден өмір бойы көп нәрсе үйрендік. Бірақ ең маңыздысы, адам қиындық келгенде жақынын тастамауы керек екенін үйрендік. Екінші баласы сөз қосты. Сіз бізге байлық жинауды емес, адам жинауды үйреттіңіз. Үшіншісі, бізге ешкімнің сыртынан жаман сөйленуді үйреттіңіз. Төртіншісі, ал ең бастысы, бауырдың арасын бұзбауды үйреттіңіз. Аман 4 баласына кезек-кезек қарап отырды. Ол олардың әрқайсының жүзінен өз өмірінің бір бөлігін көргендей болды. Сосын, мен сендерге ешқандай үлкен дүние қалдырмауым мүмкін. Бірақ бір нәрсені қалдырғым келеді деді. Балалары үнсіз қалды. Бірліктерімді жоғалтпаңдар. Аманның даусы баяу шықты. Үйің үлкен болмаса да болады. Байлығың көп болмаса да болады. Бірақ бір-біріңе деген құрметтерім жоғалмасын.
Бауырдың бірі құласа, екіншісі қолынан ұстасын. Бірімнің жардайын жақсы болса, қалғандарымды ұмытпаңдар. Өйткені дүние адамды ұзақ уақыт қуантпайды. Ал жақсы адамның жанында болғанын жүректе өмір бойы қалады. Рая үнсіз тыңдап отырды. Аман оған қарап: Рая, екеумізге де өмірдің өз сынағы болды. Бізге ортақ бола бұйырмады. Бірақ мен өзімді ешқашан баласыз сезінген емеспін. Сендердің әрқайсының бала шағаларың біздің үйге келгенде осы шаңырақтың іші бала күлкісіне толды. Маған одан артық не керек? Раяның жанарында жас пайда болды. Аман оның қолын ұстап: Сен менің өміріме кеш келген жоқсың, Рая. Сен менің жалғыздықтың соңындағы жарық болып келдің. Жастық сыбағымды Марфуға бөлісті. Өмірімнің бір кезеңін Ақгүлмен өткіздім. Ал қалған ғұмырымда сен жанымда болдың. Әр адамның жүректе өз орны бар. Бірін екіншісімен салыстырудың қажеті жоқ. Өткенге құрмет, бүгінге шүкір, ертеңге үмітпен қарау керек. Үйдің іші тым-тырыс болып қалды. Сол кезде Аман 4 баласына қарап: Сендер менің ең үлкен байлығымсыңдар. 10 немересіне қарап: Сендер менің жалғасымсыңдар. Ал 30 шөбересіне қарап: Сендер менің ертеңімсіңдер деді. Сосын біраз үнсіз отырып: Егер менің өмірімнен бір нәрсе алғыларың келсе, 3 нәрсені ұмытпаңдар. Сабырлы болыңдар, жақынымды бағалаңдар, жүректерімді қатайтпаңдар. Өмірде сендерге де ауыр күндер келеді. Біреуден айырылуларым мүмкін. Біреуге ренжулерім мүмкін. Армандарым орындалмай қалуы мүмкін. Сондай кезде тағдырға ашуланып, жақсы адамдардан теріс айналмаңдар. Өйткені кейде адамның ең үлкен жеңісі қалағанына жетуі емес, қиындықтың ортасында жақсы адам болып қалуы. Аман осы сөзді айтқанда, үлкен ұлы әкесінің қолын қысып ұстады. Әке, біз сіздің сөзімізді ешқашан ұмытпаймыз. Аман күлімсіреді. Онда менің 90 жыл өмір сүргенімнің мәні бар екен. Сол сәтте кішкентай шөбересі: Ата, сіз 100 жасқа дейін өмір сүріңіз деді. Бәрі күліп жіберді. Аман баланың басынан сипап: 100-ге жетсем де, сендердің қастарында отыра берсем болды деді. Сыртта кеш қоюланып келе жатты. Ауыл үстіне тыныштық орнады. Ал Аманның үйінен әлі де адамдардың әңгімесі, балалардың күлкісі, немерелердің дауысы естіліп тұрды. Ол осы дыбыстарды тыңдап отырып, өміріндегі барлық ауыр күндердің бекер өтпегенін сезінді. Марфуғаны жоғалтты, бірақ 2 баласын өмірге әкелгеніне шүкір етті. Ақгүлден айырылды, бірақ онымен бірге тағы 2 перзенттің қызығын көрді. Раямен қартайып келеді. Балалары болмаса да, үлкен әулеттің ортасында бақытты ғұмыр кешіп отыр. Аманның ең үлкен жеңісі байлықта емес еді. Оның жеңісі балалардың бір-біріне бауыр болып қалуында, немерелерінің білім алып, өз орындарын табуында, шөберелерінің мектепке барып, болашаққа ұмтылуында, және өзінің 90 жасында әлі де айналасында жақсы көретін адамдарының көп болуында еді. Сол түні Аман ұйықтар алдында Раяға: Менің өміріме қарасам, бәрі өз орнына келген сияқты деді. Рая: Неге олай дейсің? Аман жай ғана күлімсіреп: Өйткені мен енді жалғыздық деген сөздің мағынасын білмеймін. Рая оның қолын қысып: Сен ешқашан жалғыз болған жоқсың. Аман көзін жұмып: Иә, енді соны түсіндім деді. Осылайша 90 жасқа келген Аман қария өмірінің ең үлкен сырын ашты. Ол 3 рет үйленген адам емес еді. Ол 3 кезеңнен өткен, 2 үлкен қас-әсіретті көтерген, 3-ші рет бақытын тапқан, 4 баласын бірдей өсірген, 10 немере мен 30 шөберенің қызығын көрген, сабырдың арқасында тағдырдың талай сынағынан сүрінбей өткен адам еді. Оның өмірі біреуге ерсі көрінген 3 некенің тарихы емес. Адамның жүрегі қанша рет жараланса да, қайтадан мейірімге орын таба алатынын дәлелі еді. Аманның айтқан соңғы сөзі уылда ұзақ уақыт айтылып жүрді. Өмір адамға бәрін бірдей бере бермейді. Біріне денсаулық береді, біріне байлық береді, біріне ұзақ ғұмыр береді. Ал менің маңдайыма сабыр жазылыпты. Сол сабырдың арқасында жоғалтқанымды жоқтамай, қолымда қалғанымды бағалауды үйрендім. Менің ең үлкен байлығым балаларымның амандығы, немерелерімнің білімі, шөберелерімнің күлкісі және қартайғанда қолымнан ұстап отырған Раям. Адамға бұдан артық бақыт керек пе? Сол сәтте ешкім жауап бермеді. Өйткені бұл сөзге жауаптың қажеті жоқ еді.
Аманның 90 жылдық ғұмырының өзі сол сұрақтың жауабы болатын.